Елімізде қарашада 6000-дан астам адам қызылша дертін жұқтырған. Ауруға шалдыққандар саны республика бойынша 17000-дан асып отыр. Науқастың 82%-дан астамы балалар. Оның көпшілігі вакцина алмаған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ниет мәлімдеді. Стационарда 2375 бала ем алып жатыр. 30 бала жансақтау бөлімшелерінде ауыр халде жатыр. Оның ішінде 1 жасқа дейінгі 15 бүлдіршін бар. Жалпы қызылша мен ауырған науқастар үшін инфекциялық ауруханаларда 3500-нан астам төсек орын қарастырылған. 1000-нан астам орын резервте тұр. Бас дәрігердің айтуынша, 42-ден бастап сырқаттанудың саны күрт артты. Оған бүлдіршіндердің балабақша мен өзге жұмдарда жиналуы себеп. Нәтижесінде вирус жұқтыру деңгейі 2 есе өскен. 1 жастан 6 жасқа дейінгі 600000-нан астам бала жоспарлы екпе алды. Жыл соңына дейін осы жас аралығындағы 100000-нан астам баланы қамту жоспарланып отыр.